Бақыт. Бақыт дегенде әркім әр қалай сезінеді. Ал мен өзімді отбасым, мен бақытты сезінемін. Отбасы адам баласының алтын ұясы. Осындай тәуелсіз, байтақ Қазақстан жерінде Ошановтар шаңырағында дүниеге келгеніме қуаныштымын. Бақыт отбасынан басталады. Мен сіздерге мақтанышпен өз отбасымның салт-дәстүрлері, ұранын таныстырғым келеді. Отбасымның тұңғышы болғандықтан қазақтың салты бойынша мен әжемнің қызымын. Бірақ отбасында үлкен кісілерге ерекше құрметпен қараймыз. Ал әжем бізді мейірім мен еркелеуден жалыққан емес. Отбасымыздың ұраны әжемнің бізге берген кіршіксіз ақ бейілі, батасы десем білелік. Әжемнің батасынсыз іс бастамаймыз. Құдай қаласа еліміз аман, отанымыз жанұямыз тынып, жаман ұрлықты аман есен шығайық. Барлығына жақсылық тілеймін, балапандарым өмірлі болсын, бақытты болсын. Сабақтар тек беске оқи берсін, баянда болсын. Аумин, Аллаху акбар. Отбасымыздың тірегі асқар тауымыз, әкешім мен үшін әлемдегі ең мейірімді жан анамның орны ерекше. Әкем, отбасың бақытты болсын десең, өзіңе жақсы жар, балаларыңа дұрыс тәрбие мен мейірім бере алатын, жартаңғынан қателеспеу керек деп үнемі айтып жүретін. Біз отбасымызда 4 қыз, 2 ұлмыз. 4 қыз жылдың 4 мезгілінде дүниеге келген, әрқайсымыз өзімізге тән мінезбен ерекшеленеміз. Сіңілерім Алуа, Ару, Айша және үйіміздің еркелері Асан, Үсен, егіздер. Ата-анам бізге бірінші кезекте әрдайым бауырмал және қамқор болу керек деп айтады. Үлкендеріміз кішілерге білмегенін үйретеміз, ойнатамыз. Ал оларды өз кезегінде үлкеннің айтқан тілін алуға тәрбиелейміз. Осылайша отбасында бауырлар арасындағы татулық бар деп айта аламын. Меніңше отбасында бақытты болу үшін көп нәрсенің қажеті жоқ. Балаға ата-ана махаббатынан тең келер ештеңе жоқ деп ойлаймын. Ата-анам, біз сенімен мақтанамыз және біз сені жақсы көреміз деген сөздері маған қайда жүрсем де сүйіспеншілік болады. Әлемдегі бар бала бақытты болуға лайықты.